Майқайыңда автобуспен бірге шұңқырға құлаған екі адамның бірінің денесі жер астынан шығарылды. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметіне сүйенсек, құтқарушының мүрдесі 70 метр тереңдіктен табылған. Қазір оның жеке басын анықтау үшін сот медициналық сараптама жасалып жатыр. Әйтсе де оның құтқарушылар жасағының командирі болған Айдос Шаймерден екенін айтылады. Өйткені мүрде шыққан жерден Айдос Шаймерденнің жетоны да табылған. Еске сала кетсек, осыдан тура 6,5 ай бұрын Майқайыңда шахта опырылып, ішінде 4 адамы бар автобус түсіп кетті. Ертеңінде екі құтқарушының денесі табылды, ал қалған екеуі табылмаған соң іс-түссіз жоғалғандар санатына жатқызылған еді.